Жерimiz шетелдіктерге сатылмайды. Оған жол берілмейді. Бұл мәселе бойынша қауесет таратуды доғару керек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев халыққа арнаған жолдауында жер мәселесіне байланысты да тараған түрлі қаңқу сөзге нүкте қойды. Президент қабылдаған шешімге зиялы қауым өкілдері де үн қосты. Пайдаланылмай жатқан ауыл шаруашылығы жерлері қайтарылатын болады. Осы мәселені шешу үшін президент үкімет пен парламентке нақты тапсырмалар берді. Жерді тиімді пайдалануды қамтамасыз ету біздің міндетіміз. Жер ресурстарын тиімсіз пайдалану мәселесі өте өзекті. Жерге салынатын тікелей салықтар деңгейінің төмендігі жағдайды күрделендіре түсті. Мемлекет басшысының кезекті халыққа жолдауын тапжылмай тыңдаған Түркістан облыстық қоғамдық кеңес төрағасы Өмірзақ Мелдеханов өз пікірін ортаға салды. Бұл жер мәселесі, жер дауы деген баяғыдан келе жатқан мәселе. Ал енді оның ішінде жағы болса да, біздің енді қазір бір жақ жері президент айтып өтті. Жер бөтендерге сатылмайды деп шетелдіктерге деді. Ол өте қуантарлық жағдай. Енді президенттің өйтіп бекітіп нақтылап айтқанының өзі үлкен мәселе. Ол енді елімізде жалпы еліміздің келешегіне деген сенімді арттырады деп ойлаймын. Бұл мәселе бойынша біз президентті қолдаймыз.